Құрметті көрермен, аймақтың бас арнасында жаңа күн ақпараттық сазды бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламаны осындай Айгөлек атты керемет Ақсу қаласының би ұжымының Той Думан атты бимен бастап жатырмыз. Оның барлығы бекер емес, себебі бүгін өздеріңізге Ақсу қаласының мәдениетін, өнерін, жалпы жетістіктерін жеткізетін боламыз. Бүгін сәрсенбінің сәтті күні. Бүгінгі күнде барлықтарыңызға сәттілік тілеп отыра бізде бағдарламамызды бастаймыз. Алдымен Ақсу қаласы туралы қызықты ақпараттарға көз жүгіртсек. Арна қосулы болсын. Ақсу Қазақстан Республикасындағы Павлодар облысында, Павлодар қаласынан оңтүстікке қарай 50 шақырымда Ертістің сол жағалауындағы қала. Халқының саны шамамен 70 мың адам. Қазақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі Президиумы 1993 жылы 4 мамырда Ермак қаласы Ақсу қаласы деп атын өзгертеді. Бірнеше жылдан кейін 1997 жылы 9 шілдесінде облыс әкімінің шешімі бойынша Ақсу ауданының бұрынғы территориясы Ақсу қаласының шекарасына ауылдық аймақ ретінде ауыл округтері мен Қалқаман кенті Ақсу қаласы әкімшілігінің қарамағына беріледі. Қазіргі Ақсу Павлодар облысының өнеркәсіптік, ауыл шаруашылық және мәдени қаласы. Ақсу еңбекқұмар, ізгі ниетті және қонақжайлы адамдардың қаласы. Қала тұрғындары өздерінің сүйікті қалаларын көздің қарашығындай сақтаумен бірге, оның тұрақты болып гүлденетініне зор сеніммен қарайды. Шертер. Шертер қазақтың көне музыкалық аспаптарының бірі. Ол шертіп ойнау тәсіліне байланысты шертер деп аталған. Ағаштан ойылып, шанағы терімен қапталады. Шертердің пернесі болмайды. Ішегіне жылқының қылы тағылады. Ол екі немесе үш ішекті болып келеді. Ойнау тәсілі домбыраға жақын болған мен жасалуы жағынан қылқобызға көбірек ұқсайды. Thank you.
Эфирімізге енді қосылып жатқан көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң. Аймақтың бастарнасында жаңа күн бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламада өздеріңізге Ақсу қаласының өнерлі және мәдениетті жастары, жалпы еңбекқұмар қаланың бүгінгі жетістіктері туралы қызықты ақпараттар ұсынбақпыз. Сондықтан дәл қазір студиямызға да жаңағына эфир басында керемет бимен көрермендерді таң қалдырған би ұжымының Айгүлік би ұжымының жетекшісі Динара Зимбаева және Асыл Мұра Ақсу қоғамдық бірлестігінің төрайымы Шамшия Құсайынова, Дарын Домбыра ансамблінің жетекшісі Қуанышбек Уәлиев келіп отыр. Қайырлы таң, таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Тамаша. Бүгінгі таңда енді байқап жатқандай жастардың барлық бос уақытын қамтып, қызығушылығын арттыру мақсатында үлкен еңбекте жұмыстар жасалып жатыр. Яғни өнер жолына бағыт-бағдар беру бұл шынымен де үлкен жұмыс жастар үшін. Бүгінгі таңдағы ең бірінші жетістіктерден бастайық. Жылдың аяғы келіп қалды, иә? Қанша дегенмен. Осы бір жыл ішінде жалпы өнер жолында жүрген жастарымыз, оқушыларымыз қандай жетістіктерге жетті екен? Бірінші осы Дарын Домбыра ансамблінің жетекшісі, Қуанышбек мырза, өзіңізден білсек. Көптен көп шақырғанда көріскеніме өте қуаныштымын. Көптен көп шақыруларыңызға. Біз Ақсу қаласы балалар шығармашылық үйінің Дарын аспаптық ансамблінің жетекшісімін боламын. Біз биылғы жылға келетін болсақ, түрлі сайыстарға қатысып, жақсы жетістіктерге қол жеткіздік деп айтуға болады. Тамаша. Ал Айгүлік би ұжымшы? За долгие годы существования наш ансамбль достиг высоких показателей. Мы являемся многократными лауреатами гран-при. Участвуем регулярно в республиканских, областных, международных конкурсах, такие как проходили в Болгарии, в Киргизии, в Грузии, в России. Вот в этом году мы выезжали два раза в Ташкент, в Узбекистан. Привезли, ездил старший состав и средний состав, заявили себя в номинации «Народный танец», привезли гран-при. Тамаша, құттықтаймыз. Рахмет. Жалғастыра отырайық, Асыл Мұра Ақсу қоғамдық бірлестігі туралы қызықты ақпараттарға көз жүгіртіп келіп отыр. Шәмшия, өзіңіз мінекей студиямызға қазақтың ұлттық киімін, иә, барлығын киіп келген екенсіз, алтын уақытыңызды бөліп келіп жатырсыз. Енді осы Асыл Мұра қоғамдық бірлестігі туралы айтып берсеңіз. Асыл Мұра қоғамдық бірлестік, біз мен 2022 жылы 18 наурызда қазағымыздың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, мәдениетін, әдебиетін жастарға насихаттау, жастарды тәрбиелеу. Сол бағытпен біз осы Асыл Мұра клубын ашқанбыз, әйелдер клубы. Біз онда ата-бабамыздан қалған салт-дәстүрлерді көрсете бастадық. Бірінші көрсетуіміз біздің жаңа қызға сырға тағу. Сырға таққанда не үшін ол тағылады? Біздің ата-бабамыз ежелден келе жатқан дәстүрді біз насихаттадық. Көбіне ұнады. Бізді бірінші кітапханада, біз бірінші өткіздік өзіміздің жаңағы іс-шарамызда. Одан біздің қаламыздың музейіне шақырды. Біз Қазақстан көп ұлттық болғаннан кейін, ол бізде славян ұлттық орталығы бар, украин ұлттық орталығы бар, неміс ұлттық орталығы. Сол орталықтардың барлығын шақырып, жаңағы өзіміздің сырға салу салтымызды екі тілде өткіздік. Ол кісілер өте тамашалады. Біз мына Қазақстанда бәлен жыл тұрып, біз мындай салтты білмейді екенбіз. Қандай сіздердің ата-бабаларыңыз ғажап адамдар, қандай көркем, қандай әдемі неттіңіздер деп барлығы қуанды. Одан кейін жаңа тұсау кесу, одан кейін бесікке салу, сондай салт-дәстүрімізді біз көрсетіп жатырмыз. Бізді балабақшаға шақырды, орыс балабақшасына. Сонда біз жаңағы бесікке салу. Бесікке не үшін салады, оның қандай қасиеті бар, оның қандай балаға әсер етеді, денсаулығы қандай әсер болады деп. Соны жаңағын барлығын айтып түсіндіріп, көрсетіп, екі тілде сөйлетіп, сол жаңағы өзіміздің салт-дәстүрімізді көрсеттік. Одан кейін мен өзім қол шеберлігімен айналысамын, өзім жаңа кейіп көріп отқандай.
жанымызда біз 20-20 жылы Қазақстан бойынша Көрпе фестивалі болды. Оны Рыза ханым бізге неткен ұйымдастырған. Сонда мен Ақсу қаласының, Ақсу ауданының координаторы болып сайландым. Сонда біз жаңағы әжелеріміз, апаларымыз, қыз-келіншектер барлығымыз жаңағы көрпе жастықты тігіп, төрт көрпе, төрт жастық қыз жасауын жасадық. Сол мен бір тіккен өзімнің қол жасауым Америка Нью-Йорк қаласына кетті. Өйткені біз мына облыста бізде не болды? Байқау сонда бізде көріп, жаңағы көрпемізді сатып алды. Оларға өте ұнады, жаңағы қазақшан нақышпен жаңағы өзіміздің өнерімізді, қол өнерімізді көрсеттік. Одан мен қыздарды бос уақыттарын, алтын уақыттарын текке кетірмей, өздерін қолдарын, өздеріне керек нәрселерін үйренсе екен деген мақсат болды менде. Сол қыздарымызды мен анама рахмет айтам, анам кішкентай кезінде мені ине ұстап үйреткен. Соған ризамын. Сол енді қазір біз жастармен жұмыс істеп жатырмыз. Біз әкімшілікке мен ұсыныс салдым. Біздің ішкі саясатта Әсем Гүлсәрсенбаевна. Ол кісі жаңағы басшы болғаннан кейін ол кісіге ұсыныспен келдім. Осындай қол өнерімізді паш етсек, жастарды тәрбиелесек, қыз баланың тәрбиесіне көңіл бөлсек, өйткені қазіргі заманы біздің жастарымыз кішкене басқаша кетіп бара жатыр. Дұрыс бағытқа салсақ, ата-бабамыздан қалған асыл мұраны арман қарай жалғастырсақ, қол өнерін үйретсек дегенде бір жұманың ішінде маған бөлме берілді әкімшіліктен. Мен өте ризамын. Одан кейін 17-ші тамызда Асыл Мұра Ақсу деген қоғамдық бірлестік болып тіркелдік. Содан бері жұмыс жасап келе жатырмыз. Одан 150 мың бізге грант бөлінді әкімшіліктен. Соған маталарды алып, енді жастарды шақырып, мектептің оқитын балаларды, сол өзіміздің қазақша киімдерімізді, өзіміздің құндылығымызды, өзіміздің жаңағы қол шеберлігімізді арман қарай паш етсек деген өзім осындай ойым бар. Тамаша, керемет. Енді осы орайда бағдарламамызды жалғастыра отыра, көрермендердің назарына шағын ғана үзіліске кезек берсек, үзіліс барысында қымбатты көрермен өздеріңізге аймақтың басты арнасы Қазақстан ұлттық арнасымен тығыз байланыста, әрқашан республикамыздағы қызықты ақпараттармен бірге көз жүгіртіп, түрлі ақпараттармен бірге болуға мүмкіндік бар. Осы орайда өздеріңізге де жалпы қазақ дәстүрі деп айтып жатырмыз, көненің көзі, осының барлығын қазіргі уақытқа дейін жеткізіп, одан бері дамытуға үлкен мүмкіндік бар. Жалпылап айтқан кезде барлық өткен заманды көбінесе ностальгия деп айтып жатады. Дәл қазір үзілістен кейін ностальгия туралы арнайы сюжетіміз бар, бірге көрейік. Келеме? Қалжыңдайтын нәрсе емес қой бұл. Ажырасам. Дәрігер мырза, садақан кетейін, бізге жақсы жаңалық айтшы. Дайындала беріңіз, ханым. Эмине ханым. Фариде ханым, олар не дейді? Фариде ханым. Отырыңыз. Мен үйіме қайтып оралдым. Күйеуің үйіңе оралды, Месуде. Құттықтайым, Месуде, құттықтайым. Кемалың сені кешірді. Эмине, Гохан қайда? Олым қайда? Олым дейсің бе? Су айт. Қазір ол жайлы айтпай ақ қоя тұр. Гохан қайда? Саған не керек өзі? Жоқ, жоқ, жоқ. Жасы. Өтінем, мені тастама. Сен маған уәде бергенсің. Қазіргі әндердің басым көпшілігі 90-шы жылдарды еске салады. Талай сазгерлер сарына, әншілер әні мен бейне баянына арқау болатындай ол жылдары не болды өзі? Оны біз тарихи тұрғыдан қарайтын болсақ, бәлкім ол саяси әлеуметтік тұрғыда оны аңсауға тұрмайтын да шығар. Бірақ одан басқа бұл жерде рухани мәселе бар. Сондықтан мысалы ол кезде бәлкім
халықтым жанағы тойған жақсы өмір сүрмесе де, олар да мысалы Совет одағының кейінгі 10 жылдықтарында қалай да болғанда кішкене халық еркіншілік сезіну жағдайлар болды. Әрине, партия Совет үкіметінің қысымдары жүріп жатты, белгілі бір дәрежеде оларға жа шектеулер де қойылып жатты, и артық ой ойлауға да мүмкіндік бермей жатты. Дегенмен ол кезде адамдардың тамағы тоқ болмаса да көңілі тоқ еді. Тамақ тек талонмен берілетін, еңбекақы азық түлікпен есептелінген жылдарды сағына еске аларлықта ештеңе болмаса, ностальгия туралы талай әннің тууына не себеп? Бұл әндерге, бұндай шығармаларға тарихи тұрғыдан қарау керек. Ал қазіргі кезде эстрададағы көп әндердің уақытын талабына сондай болып кеткеніне жеңілденіп кетті. Оның бір жақсы жері бар. Ол жеңіл әндердің заманы қысқа. Ол қазір хит болсын. Жарты жылдан кейін, бір жылдан кейін ол әннің есімін де, атын да, мағынасын да ешкім түсінбейді. Біз радиодан тыңдап отқан әндер, той-томалақта естіп жүрген әндер, олар кәмпиттің сыртындағы қағазы сияқты, шығарманың өзі емес, ол тек сыртындағы қабығы ғана. Бұрын барлығы жақсырақ еді дегенді жиі естейміз. Бірақ осы бұрын деген уақыттың абсолютті анықтамасы бар ма? Нақты қашан? Қашан екені белгісіз, әйтеуір өткен шақтың жылы естеліктерін сағынуды ностальгия деп атап кеткенбіз. Әдетте адам өткені мен бүгінін тек жеке тәжірибесіне сүйеніп қана салыстырады, ал ол өз кезегінде ештеңенің дәлелі болмаса анық. 1688 жылы швейцариялық дәрігер Йоханнес Хоффер медициналық синдромға атау береді. Оны ностальгия деп атады. Яғни бұл адамның үйін сағынған кезде мұңға батуы. Ежелгі грек тілінен аударғанда ностос үйге оралу, логос ауырсыну. Бұл синдром алғашқыда майдан шебіндегі әскери азаматтарға қойылды. Үйін сағынған сарбаздарды емдеу үшін есірткі, тіпті сүлікті пайдаланған. Бірақ еш нәтиже болмады. Ал қазір бұны ауру дей аламыз ба? Қазіргі кезде ностальгияға жалпы оралу, өткен шаққа оралу, ол адамды белгілі бір депрессияға ұшыратуы мүмкін. Негізі бұрынғы өмірді еске алу, ол адамның қазіргі өміріне қанағаттанбаушылықпен жалпы сипаттауға болады, оны біз патология ретінде айта алмаймыз. Егер де адам үнемі тек өткен шағында өмір сүре беретін болса, тек өткен шағын ғана еске алатын болса, әрине бұл психологиялық бұзылысқа әкеп соғуы мүмкін. Яғни адам реалды және де өткен шақты жалпы ажырата алмағаннан өзінің санасыз түрде өзінің қиялындағы бір әлемінде ғана өмір сүріп жүру әбден мүмкін. Сондықтан да жалпы бұл ностальгия деп жатамыз, өткен шаққа оралу, ол бір ауыр эмоциялардың жиынтығы ретінде қарастырамыз. Себебі ауыр эмоцияларды адам сезіне бергеннен кейін адам міндетті түрде жалпы тұйықтала береді, одан кейін өзіне деген сенімділігі төмендей береді, бірақ оны біз патология ретінде, бір ауру ретінде қарастыра алмаймыз. Қызғылт ретроспекция. Адамның өткен кезеңдеріндегі тек қуанышты сәттердің есте сақталуы. Біздің ностальгиямен шатастырып жүргеніміз де осы. Мысалы, бала кезімізде кей жағдайларда ата-анамыз рұқсат бермеген, бетімізден қаққан сәттері автоматты түрде ұмытылады, ал санамызда тек қуанышты сәттер ғана жатталады. Мектеп жылдарын сағынамыз, бірақ оқушы кезімізде мектептен мезі болғанымыз соншалық, сабақтан қашып, онда бармаудың түрлі амалын жасағанымызды ұмыттық. Бала кезде сүйсініп ішкен юпидің дәмі таңдайымыздан кетпейтіндей, бірақ ол жай ғана тәтті бояу екенін ұмыттық. Сабақ оқымағанымыз үшін оқытушыдан талай сөз естейтінбіз, бірақ оның бірін де есте сақтамадық. Өйткені бұл қиял иллюзиясы ғана. Әр кезеңнің өзіне тән жақсы жаман сәттері болған, жеке өміріңізде жолыңыздың болуы жалпыға бірдей өткен шақтың жемісі екендігін білдірмейді. Тіпті өткен шақты жиі сағыну, салыстыру адамды күйзеліске түсіруі мүмкін дейді психолог. Егер де адам өткен шағына жалпы орала беретін болса, бұл енді психикалық бұзылыстың белгілі бір бастапқы түрі ретінде қарастыраламыз. Өткен шақтың эмоцияларын қайта-қайта сезіне беру, ол бір адамның ары қарай психикалық тұрғыда дамуына әсері
тигизеди. Соның салдарынан адамда жалпы өзін қабылдау, өзімен қабылдау төмендеп кетип жатады. Қызыққа толы өмір сәттерін еске алу ләззат сыйлайтыны рас. Әйтсе де өткен шаққа телміре бермей, бүгінгі күннің бақытын сезінуден құр қалмаңыз. Амангелді Атабайұлы, Нұрбек Қоспанов, Таңшолпан. Яғымматты көрермен, тікелей эфирдің төрінде дәл қазір өздеріңізге таңғы бағдарлама жаңа күнді ұсынып жатырмыз. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 33-90-35. Бағдарламаға қоңырау шалып таңғы сауалдарыңызды, сұрақтарыңызды қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Бүгінгі таңда Ақсу қаласының мәдениет, өнер ұжымдарымен бүгінгі шығарылымды жалғастырамыз. Дәл қазір студиямызға да Дарын атты домбыра ансамблі келіп отыр. Енді осы ансамбль жайлы директорге көз жүгіртсек, дәл қазір біздің студиямызда бұл шағын ғана бөлік ме, әлде бұдан бөлек осы Дарын домбыра ансамблінде көптеген өнерпаздарымыз бар ма? Енді біздің ұжым туралы қысқаша ақпарат бере кететін болсам, біздің ұжым 2015 жылы құрылды. 8-16 жас аралығында балалар білім алады, топтарға бөлінеді. Кіші, орта және үлкен топ. Қазір студиямызда? Студиямызда үлкен топтың балалары отыр. Жалпы саны, мысалы, 12-15 баладан әр топта оқиды. Әр топта 12-15. Көбінесе өздеріңіз осындай туындылар жасайсыздар ма? Әлде қазақ күйлеріне репертуарларыңыз басым көпшілігі қандай? Репертуарға келетін болсақ, ең бастысы біз көп Құрманғазы күйлерін ойнаймыз, орындаймыз. Және 7 мектептен әрбір күйден білуге, үйретуге тырысамын. Және біздің оқу бағдарламамыз бойынша біз мысалы қолдан үйрету, қимақлақ әдісімен үйренеміз. Яғни нотаға жүгінбейді балалар, барлығын көріп, өздері ойнап, солай үйренеді. Иә, қолдан үйренеді. Тамаша. Дәл қазір студиямызға келіп отырған домбырашыларымыз қандай туынды дайындап алып келді? Мен қазақтың композициясын орындап берсек. Тамаша. Ендеше дәл қазір жас домбырашыларымызға Дарын домбыра ансамбліне кезек берсек, иә? Бастаймыз ба? Тамаша қолпаштап қол соқ қойсақ та болады. Жас өнерпаздарымыздың керемет өнеріне тамаша. Өте ерекше дүние, иә. Жалпы барлығымызға белгілі мен қазақпын әні. Көбінесе осы жас әншілердің арасында Ерболат Құдайбергеновтің айтып жүрген әндерін бір қойым. Иә. Тамаша, бәрекелді.
Енді жалғастыра отырайық. Бүгінгі таңда өнерлі жастарымыздың саны артып келеді. Тіпті осы жайғана домбыраның өзінде қазір 40-тан аса шәкірт тәрбиелеп жатыр екенсіз. Бұның барлығы неден деп ойлайсыз? Бұл сұрақты біз осы Айгүлек би ұжымының жетекшісіне қойғым келіп отыр. Жастардың балаларымыздың өнерге қызығуы не себептен деп ойлайсыз? Ну, в первую очередь, я думаю, что, например, хореография, она закаляет физическое здоровье, а также влияет на их эмоциональный интеллект. Они самоутверждаются. Например, регулярное занятие хореографией, вообще любым занятием, если регулярно заниматься, в ребенке вырабатываются такие качества, как ответственность, дисциплина, целеустремленность, внимательность, хореография и вообще все кружки, они дают ребенку коммуницировать со своими сверстниками, со своими, даже со взрослыми людьми. Тамаша. Енді жалғастыра отыра, уақытта шектеулі, әйтпесе осы жақта керемет әңгіменің майын тамызып отыра беруге мүмкіндік болушы еді. Осы орайда бүгінгі студиямызға келіп отырған осы қонақтарымызға үлкен алғыс білдіреміз. Ең біріншіден осы керемет әсерлі сұхбат үшін көрермендерге таңға тілек білдірсеңіздер болады. Шәмші әжеміз өзіңізден бастайық, иә? Көрермендерге таңға лебізіңізді білдіріңіз. Ең бірінші тілейтінім, еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Меке жастарымыз, біздің болашақтарымыз, меке қандай әсем, би-билеп, күй тартып, қандай жақсы. Өзіміздің ұлттық құндылықты сақтап, рухани құндылықты көтеріп, біздің мына қазақ екенімізді, біздің мына болашағымызға біз сенімдіміз. Меке осындай біздің балаларымыз, біздің ұрпақтарымыз осындай биіктен көріне берсін. Балаларымызға тілейтін зор денсаулық, еңбектеріңіз жемісті табысты болсын, әрқашанда биіктен көріңдер, сендерге ақ жол тілеймін, маңдайдағы жұлдыздарың жарқай берсін. Бәрекелді, тамаша. Қымбатты көрермен, осылайша бағдарламамызды жалғастыра отыра, қазір шағын үзіліске ғана уақыт келген екен. Үзілістен кейін арнадан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Одан әрмен қартай тағы да қызықты қонақтарымызбен сұхбат жалғасатын болады. Арна қосулы болсын. Сасынай үрмелі аспап. Оны сапалы сас балшықтан жасайды. Шеңбер аумағы 15-18 сантиметр. Жалпы ұзындығы 10-12 сантиметр болады. Ертеде 3-4 ойығы болса, қазіргі таңда 5-6 ойық салынады. Ойықтарды саусақпен басып, ерінге қиыстау тақап, үрлеп ойнайды. Сасырнай үні жағымды қоңыр әрі жұмсақ болады. Сонда яқ аспап дыбыс тембрі, күші, әвезділігі, ауа толқынының дұрыс жетуіне байланысты.
жатып содан соң кетемін ұйықтап. Ұйықтап кетсем түсімде сай күліп көре. Алдымнан аңғарлар қапта, таулардан орғып өтемін саңғарларда та. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлғарым арманнан да та. Көк толқын көк айдында кілкіп, қалқып, қайықты мазалайды түртіп, тарпып. Сүйкеніп, жөңкіп кейін шегінеді жағаның жағасынан сілкіп тартып. Бұл Әбіш Кекілбаевтың шағалат төлені. Бүгін 5-ші желтоқсанда Қазақстанның халық жазушысы, Қазақстанның еңбегері, мемлекет және қоғам қайраткері Әбіш Кекілбаевтың туған күні. Әбіш Кекілбайұлы 1939 жылы Маңғыстау облысы Оңды ауылында дүниеге келген. Жазушы Қазақфильм студиясында бас редактор, ХАСКСР мәдениет министрінің орынбасары, Қазақстан жазушылар одағының басқармасының екінші хатшысы, ХАСКСР тарихи және мәдени ескерткіштерді қорғау қоғамы орталық кеңесінің төралқа төрағасы болып қызмет атқарады. Әбіш Кекілбаевтың алғашқы өлеңдер жинағы Алтын Шуақ деп аталған. Ол 1962 жылы жарық көрді. Ал Бір шөкім бұлт 1965 жылы баспадан шықты. Биыл Қазақстанның еңбек еріне 84 жыл толып отыр. Осындай ақпараттардан кейін біз бағдарламамызды одан әрмен қартай жалғастырамыз. Тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі таңда біз Ақсу қаласының мәдениет өнер ұжымымен бүгінгі бағдарламаны жалғастырып өткізіп жатырмыз. Дәл қазір студиямызға да Ақсу қаласының ең өнерлі отбасы келіп отыр. Қайырлы таң, таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, жақсы, рахмет. Барлығы жақсы, көңіл-күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Аман-есен жеттік. Шынымен де өнерлі отбасы десе, өнерлі отбасы әрқайсыларыңыз бір-бір аспаптан ұстап алған екенсіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Енді ең біріншіден көрермендерге таныстыра кетсек, бүгін Кисатовтар әулеті таныстыра кететін болса, Гүлжан Кисатова, Салтанат Кисатова, Жанел Кисатова және Алтайыр Кисатов. Біздің жалғыз жігітіміз осы отбасындағы, иә, өнерлі, тамаша. Сұхбатымыздан бастасақ. Барлығымызға қызық, өнер жолына қалай тап болдыңыздар отбасыларыңызбен бірге?
Бұл алдын ала жоспарланды ма? Өздеріңіздің бала кезгі армандарыңыз болды ма? Ең бірінші анаңыздан сұрасақ. Е, болды. Бұлай ешқандай қайырлы таң, ертіс бағдарламасына қош келдік дейміз, қош көрдік. Сізге сәттілік дейміз. Енді ешқандай арман болған жоқ. Отбасымызда барлығы өнерлі деп айтуға болады. Енді осы балапандарымызға тарыған, осы нағашы жұртынан деп айтамыз. Нағашы жұрттар бар аспаптарда ойнап, өлең айтады. Енді осында отырған үлкен қызым. Республикалық көптеген салтанат Қисатова мінекей, менің үлкен қызым. Екі қызым бар. Сол барлығы да өнер жолында. Ұлымыз бар. Бейбіт деген жаңа президент оркестрінде баянист болып жұмыс атқарады. Министерство екі жерде де. Және де осында екінші қызымыз дуиста істейді. О да сол қызметтері жұмыс атқарады. Өзі әнші болып. Әнші. Тамаша. Жұмыс істейді. Ал енді немерелеріміз не келіп отыр. Жанел және Алтай. Жанел және Алтай. Салтанат атты қызымның қыздары, ұлдары. Олар да мінекей аналына тартып, нағашысына тартып, өнерлі болып. Біреу аспапта, баян аспабында ойнайды, домбыра аспабында ойнайды. Әлтайыр, және де біздің жанелеміз көптеген аспаптарда ойнайды деп айтуға болады. Баян аспабында, домбыра аспабында, жетіген аспабында, фортепианода ойнайды. Бүгін студияға жетіген алып келді. Бүгін студияға жетіген алып келді. Бірінші алып келіп отырсыз. Енді ойламаған жерде бүгін келіп жатырмыз. Басымыз осылай қосылған жоқ бізде. Әр қайсымыз енді бұлай қарағанда уақыт жоқ, бәріміз әр салада жұмыс істегеннен кейін. Сол. Тамаша. Осы өнер саласына қызығушылық қалай пайда болды, Салтанат ханым? Өнер қызығушылық енді бірінші алла, екінші ата-анамның. Кішкентай кезімізде анам өзі сырнай тартып, соған біз қызығып, қызығушылық артып, кейін өнер мектебіне беретін болатын. Ол кезде үш бауырым және сіңілім өнер мектебінде оқып, осындай сырнай аспабында меңгеріп, әрі қарай осы өнерге деген қызығушылық арта берді. Кейін осы өнердің арқасында да өзінің қаны бар деген сияқты балапандарында қазіргі таңда өнер жолында. Тамаша. Ендеше көрермендерге арнап туындыда дайындалып келдіңіздер ма? Иә. Ән жырдан. Иә, енді Әлтайыр енді-енді сырнай аспабын меңгеріп жатқаннан кейін біз халық әні Ерке майды алдық. Сондықтан сіздерге тарту етеміз. Қымбатты көрермен, қабыл алыңыздар. Қисатовтар әулеті. Yeah.
бәрекелді, тамаша керемет. Жалпы әңге барлықтарын, сөздерін барлықтарыңызға бөліп берген екенсіздер. Иә. Аяғысына дайындалдыңыздар ма? Бұрын кішкен дайындық болатын, бірақ дегенмен де эфир болып қонаққа шақырғаннан кейін әлтайып дайындап, жетігенді қосып дегені, бірақ біз домбыра кілең баянмен шығатын болатынбыз. Бірақ керекше бүгін жетігенді алып келдік. Тамаша. Маған қызық болып тұр, Алтайыр мен Жанар екеуі осы музыка өнері, музыка өнеріне өздері қызықты ма? Өздері қызықты, иә. Өздері қызықты. Тамаша. Қымбатты көрермен, қазір сәл ғана үзіліске кезек берсек, арна қосулы болсын. Жетіген жеті ішекті шертіп ойнайтын музыкалық аспап. Жалпы тұрқы ұзынша, жәшік тәріздес, бетіне жұқа тақтайдан қақпақ жабылып, үн беретін ойықтарды салынады. Жетіген аспабының жасалуы да ойнау әдіс тәсілінде өте күрделі. Ертеректе ел арасында сақталған көне жетігеннің ішегі аттың қылынан тағылып, тиектің орнына асықтар пайдаланылатын болған. Аспаптың құлақ күйі осы асықтарды әрлі-берлі жылжыту арқылы келтірілген. Қымбатты көрермен бағдарламамызды жалғастырамыз. Дәл қазір біздің студиямызда Ақсу қаласынан өнерлі отбасы келіп отыр. Жаңа ғана осы жетіген аспабы қазақ ұлттық аспаптарының бірі туралы қызықты бейне сюжетке көз жүгіртіп өттік. Енді біздің де дәл қазір студиямызда Жанель осы жетіген аспабын алып келді. Осы орайда жеке Жанельдан осы жетігеннің керемет әнін тыңдасақ қалай қарайсыз? Керемет. Сіздерге арнап халық әні білдірген қабыл алыңыздар. Халық әні білдірген. Ассалаумағалейкум, ағаларым білдірген. Ақ жібек пен қайырған жағаларым күні білген. Арнап ағайын, өлең айтсам бүлдірген.
Anağalı sözümde gelirdi de dönülür gir. Dağda üskine bölüdür gir. Karıda üskine bölüdür gir. Ağalarım bulmazsa kadırmadı kını böyle gir. Рахмет үлкен сіздерге. Енді бағдарлама уақыт көп болса, әрине, бағдарлама барысында өздеріңізден керемет әуен тыңдап, одан әрмен қарай сұхбатты жалғастыра беруге болады еді. Дегенде, әр нәрсенің өз уақыты бар дейді. Сондықтан сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Аттерлетіп алыстан бұл студияға келіп керемет сұхбатпен бөлісіп жатырсыздар. Өнерлеріңіз бірге жүзе берсін. Енді осы керемет отбасының от анасы ретінде өзіңіз көрермендерге таңға лебізіңізді, жылы лебізіңізді білдіре кетсеңіз. Қайырлы күн, барша адамзаттарға, барша осы көріп отқан көрермендеріме тек қана тілейтінім денсаулық, еңбектері жемісті табысты болып, барлықтарына, өнерпаздарға шығармашылық тілеймін. Осы Ертіс бағдарламасына мықты жақсылық, шығармашылық тілеймін. Осындай қонақтарыңыз студияда көп болсын деген біледі. Еңбектеріңіз тек алға қарай өрлей берсін, жана берсін деген біледі. Барлық жақсылықтар тілеймін. Бүкіл дүние жүзіміз аман есен болсын деймін. Әмин, әмин. Тамаша. Қымбатты көрермен, осындай керемет көңіл күйде бағдарламаны жалғастыра отыра, тағы бір рет өздеріңізге Ақсу қаласы туралы қызықты ақпаратқа көз жүгіртуді ұсынатын боламыз. Арна қосулы болсын. Ақсу Қазақстан Республикасындағы Павлодар облысында, Павлодар қаласынан оңтүстікке қарай 50 шақырымда Ертістің сол жағалауындағы қала. Халқының саны шамамен 70 мың адам. Қазақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі Президиумы 1993 жылы 4 мамырда Ермақ қаласы, Ақсу қаласы деп атын өзгертеді. Бірнеше жылдан кейін 1997 жылы 9 шілдесінде облыс әкімінің шешімі бойынша Ақсу ауданының бұрынғы территориясы Ақсу қаласының шекарасына ауылдық аймақ ретінде ауыл округтері мен Қалқаман кенті Ақсу қаласы әкімшілігінің қарамағына беріледі. Қазіргі Ақсу Павлодар облысының өнеркәсіптік, ауыл шаруашылық және мәдени қаласы. Ақсу еңбекқұмар, ізгі ниетті және қонақжайлы адамдардың қаласы. Қала тұрғындары өздерінің сүйікті қалаларын көздің қарашығындай сақтаумен бірге, оның тұрақты болып, гүлденетініне зор сеніммен қарайды. Жүрсем де сағынамын гүл қалады, жусанын алашаңын. Аңсатты сағын болып ауылдай, қап кеткен бала шағын. Жетелеп қала жаққа кеудемді алып кетті. Мен кеттім сол ауылда бірақ та жүрегім қалып кетті. Қалада кебең тірлік ауылда сағынып көз ілесі. Шынайы адалдықтың мекені екенін сезінесі. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағын болып ауылдай, қап кеткен бала шағын. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағым болып ауылдай, қат кеткен бала шағым.
тірлігі қысылтая батырды жадау мұңға әжемнің шайын ешкім келеді қайнаған самалында гүл қала біліміз деп аттанға жастардың бір мекені қасиет қадіріне ауылды қарттырдай кім жетеді жүрсем де сағынамын гүл қалада жусанын алашанын аңсатты сағым болып ауылдай қап кеткен бала шағым жүрсем де сағынамын гүл қалада жусанын алашанын аңсатты сағым болып ауылдай қап кеткен бала шағым аңсатты сағым болып ауылдай қап кеткен Яғымата көрермен, ал біз болсақ бағдарламамызды одан әрмен қарта жалғастыра отыра, естеріңізге сала кетейік, аймақтың бас арнасы Ертіс телеарнасы облысымыздың көркем сурет музейімен тығыз байланыста. Ал қазір біз өздеріңізге Зура Асылғазинаның туындыларын жалпы формасымен суреттің түр-түсімен ерекшеленетін туындыларын ұсынудан жалықпаймыз. Сурет қазақтың ұлттық ойындарының бірі аударыспақ деп аталады. Аударыспақ спортшыдан үлкен ептілікті, күштілікті, төзімділік пен батылдықты талап ететін қазақтың ұлттық спортының бір түрі. Бұл ойында екі салт атты бір-бірін аттан аударып алуға тырысады. Туындыдан да бұл спорт түріне қандай күш қажет ететіні ерекше жеткізіліп отыр. 2023 жылы жарық көрген сурет бүгінге дейін көрермендерге көрермен назарына ұсынылып келеді. Ал қымбатты көрермен, осы ұлттық тақырыпта, ұлттық спорт ойындары тақырыбынан алыстамаймыз. Дәл қазір студиямызға да Ақсу қаласының ұлттық спорт ойындарынан жетістікке жетіп жүрген жас спортшыларымыз келіп отыр. Қайырлы таң, таңғы көңілдеріңіз қалай? Енді бірден таныстыра кетсек өздеріңізді көрермендерге, бүгін студиямызда тоғыз құмалақ бойынша республикалық әлемдік чемпиондарымыз келіп отыр студиямызға және одан бөлек әлгінде айтқандай қазақ күресі бойынша бапкер Бағыстар Әміре. Жалғастырайық, Гүлжан ханым, өзіңіз осы студиямызға келіп отырған спортшыларымызбен жеке таныстыра кетсеңіз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Мен Сапарова Гүлжан Мұхамедқалиқызы, Ақсу қаласының номер 2-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебінің жоғарғы санатты бапкері боламын. Осы бапкер қызметімді 2004 жылдың 1-ші қыркүйегінен атқарып келемін. Қазіргі таңда өзімде 70-ге жуық шәкірттерім тәрбиеленуде. Жалпы 2023 жыл біз үшін сондай өте жемісті жыл болды. Неге десеңіз, бізде маусым айында Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының жасөспірімдер арасында чемпионат өтпеді. Ол чемпионатта 9 жас ұлдар арасында Авилхан жасын шәкіртім чемпион атанды, Нағжан Нұралы болса 3-ші орын иеленді. Және де 11 жасқа дейін Ерасыл қызы Маржан оқушым 3-ші орын алды. 13 жасқа дейін Азат Аружаным Қазақстан Республикасында 2-ші орын алып, Азия чемпионатына жолдама алды. Одан басқа мықты шәкірттерім бар. Оларды қысқаша айтып кетсем, бізде ұлттық мектеп лигасы өтеді. Осы жылы 23-ші жылы 5-6 сыныптар арасында республика бойынша 5-6 сынып оқушыларын 1-ші орын иеленді. Олар менде Қадырбек Алтынай, Күлбаева Зиза, Ерасыл қызы Маржан және де Иманбаева Дана. Ал 7-8 сыныптар болса, олар республикада 3-ші орын иеленді. Олар Бөжен Жантас, Исмаил Салимжан, Азат Аружан және Күлбаева Наргиз. Тамаша. Енді жалғастырайық, студиямыздағы спортшыларымызбен жеке сөйлессек. Қазір осы түрлі әлемдік деңгейдегі, республикалық деңгейдегі байқауларға қатысып жүрсіңдер. Осы соңғы өткен сайыстан қандай әсер алдыңыздар? Қай сайыс осы жыл ішінде қай сайыс өздеріңізге қатты ұнады? Қыркүйек айында тұңғыш рет оқушылар арасында әлем чемпионаты өтті.
әлем чемпионаты, әлем чемпионатында 17 мемлекет қатысты. Чемпионат өте жоғары дәрежеде өтті. Мен блиц турнирінен 11 турдан 10 ұпай жинап, сол әлем чемпионатта чемпион атандым. Тамаша. Енді Аружан, өзің туралы да білгіміз келіп отыр. Дәл қазір қай сайыс саған көбінесе ұнады, қай сайыстан керемет әсер алды, осының барлығын дәл қазір көрерменнің назарына шаң ғана үзіліске кезек берсек, үзілістен кейін айтып берсең. Қымбатты көрермен, арна қосулы болсын. Футбол әлемдегі ең үздік спорт түрі. Ал футбол фристайлы дегенді естулерің бар ма? Достар, бірден айтайық, футболмен шатастырудың қажеті жоқ. Бұл допты жерге түсірмей, еркін қимыл жасау өнері. Допты дәл осылай ұршықша иірудің бірнеше әдісі бар екен. Ең алғаш футбол фристайлы мен көпшілікті таңғалдырған корейлік фристайлшы Хи Янг Буйон. Ол 1989 жылы допты баспен 5 сағат 6 минут бойы түрлі тәсілдермен жерге түсірмепті. Өнері бағаланып, Гиннестің рекордтар кітабына да енген. Ептілік деп осын айт. Сәлем балалар, мен сіздерге қазір футбол фристайлының бірі кәдісін көрсетемін. Бірінші әдіс ол допты жерден көтеру, ойында сырт жақтан бұлай көрінеді. Ол үшін не істеу керек, оның екі сыры бар. Ең біріншісі ол доп жерде тұр бізде. Біз оны аяқ арасына бұлай қысып тұрамыз жақсылап. Екінші және соңғысы секірген кезде аяқтарымыз дененің алдында болу керек. Сол кезде өте жақсы шығады. Сіп көр. Жарайсың. Ал екінші әдіс бұл допты мойнымен тосып алу. Бұлай көрінеді. Ол үшін бізге не істеу керек. Енді ең біріншісі кеудені тік ұстап, астыған кеудемізді басты көтереміз. Яғни бұлай істеп көрсең боласың. Бұл әдістерді бірінші рет қайталасаңдар, сендер де үйренесіңдер. Сау болыңдар, балдар. Қымбатты көрермен, таңғы бағдарлама өз жалғасын тауып жатыр. Дәл қазір Ақсу қаласынан спортшылары, ұлттық ойын шеберлері бүгін студияда. Енді осы Тамерлан мен Аружаннан айтылмаған жетістіктері туралы Гүлжан ханым өзіңіз айта кетсеңіз. Тамерланым Қазақстан Республикасының екі дүркін чемпионы, Азия чемпионы 21-ші жылдың, және де осы 23-ші жылдың әлем чемпионы. Азия Аружаным болса, Азат Аружан Азия чемпионатының қола жүлдегері. Алғаш оқушыларым арасында менде Сүлейменов Нұрсұлтан оқушым, ол алғаш Азия чемпионы Азия чемпионы болған еді. Алғаш рет өзіңізге жеңіс соқтыңыз болатын. Тамаша. Енді Аружанмен жалғастыра кетсек, иә. Аружан, осы биылғы жылы қатысқан додалардың ішінде қайсысы саған жақсы бір керемет әсер сыйлады? Қайсысы сенің есіңде қалды, айтшы? Мен алғаш рет Азия чемпионатына шықтым. Сол чемпионатта мен қола жүлдегер болып келдім. Яғни осы дода саған ерекше әсер сыйлап, ұмытылмастай жеңіспен игерілген болатынсыз. Тамаша. Одан бөлек студиямызда дәл қазір Бағыстар Әміре қазақ күресі бойынша бапкер, осы спорттың шебері деп айтуға болады. Қайырлы таң өзіңізге де. Қайырлы таң. Осы қазақ күресі спортымен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Қазіргі таңда қанша шәкірт тәрбиелеп жатырсыз? Қазақ күресінен 2014-тен бастап қатысушым өзім. 2020-дан бастап қазақ күресінің жаттықтырушы болдым. Қазіргі таңда менде бір 40 шәкірттің бір. 40 шәкірт? Иә. Тамаша. Қазақ күресінен бөлек тағы да басқа спорт түрлерімен айналысасыз ба? Жоқ. Тек қана қазақ күресі? Қазақша күресі. Тамаша. Жалпы ұлттық спорт, ұлттық спортта айналысып жүрген осы басым көпшілігі жігіттер. Біздің қазақтың ең қабілетті жігіттерінің басын қосатын орында осы ұлттық спорт болып саналады. Мысалы жалпылап айтсақ, аттың үстіндегі
аударыспақта қазір өнерімізде кеңінен қолға алынып жатыр. Одан бөлек көкпар ойыны да бар. Нағыз ер жігітке арналған ойындар. Өзіңіз айтып беріңізші. Күрес деген нағыз ер жігіттің ойыны. Ер жігіт айналысатын спорт түрі. Ер жігітке қандай қасиеттер қажет? Ер жігітке қандай қасиеттер қажет дейсіз бе? Құшқуат, енді қалай айтайын? Құшқуат. Құшқуат. Қол ұзамау керек, қорқау керек. Тамаша. Яғни осындай қасиеттердің барлығы ер жігіттің бойынан табылу керек. Әрқашанда жеңіске жету үшін де бұның барлығы қажетті нәрсе болып саналады. Ал оның барлығын дәл қазір енді студиямызда көріп отырмыз. Гүлжан ханым, өзіңіздің де шәкірттеріңізбен бірге келіп отырсыз. Шәкірттердің жеңіске жетуіне бірден бір себепші нәрсе бұл тәрбиеден бастау алады деп айтып жатады. Ендеше қазір көрермендеріне назарына осы тәрбие туралы арнайы дайындаған бейне материалымызды ұсынғымыз келіп отыр. Бірге көрейік. Алма ағашынан алысқа түспейді. Балаңыз алғыр, ақылды болсын десеңіз, өзіңіз үлгілі болыңыз. Біз балаларды айтып емес, балаларды үйретіп емес, біз ең бірінші өзіміз осыны істеуіміз керек, сонда ғана балалар әкені көргенін қайталайды. Ол қанша айтқанмен ол болмайды. Ол жайдан жай айтылған сөз емес кезіндегі қазақтың сөзі, әке көрген оқ жонар деген. Бала тәрбиесі әр отбасы үшін аса маңызды әрі жауапты іс. Отбасының ұйытқысы әйел болса, олардың қорғаны ер азамат. Шаңырақтың береке бірлікте болуына қос тараптың сыйластығы ерекше ықпал етеді. Менің әкем ең мейірімді адам. Үйде әкемнің орны ерекше. Әкем қамқоршым. Әкем асқар тауым. Ата-ана арасындағы түсініспеушілік бала психологиясына әсер етпей қоймайды. Дәл сондай қысылтаяң шақта ер азамат қандай шешім қабылдауы керек? Ер деген атында тұр, ол өресі биік болу керек ер азаматтың. Біздің ата-бабамызда қыз баланы өте құрметтеген, қыз баланы қонақта төрге шығарған, қыз балаға қатты сөз айтпаған. Біздің қасиетімізде, табиғи қасиетімізде ондай қыз баланы ренжіту немесе ертең ер жетіп өскеннен кейін шаңырақ көтергенде әйел баланы, әйел затын ренжіту деген бізде болмаған. Оны болдырмау керек. Себебі біз жаңа көп жерде айтып отырады, ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деген сияқты. Ыдыс-аяқ сылдырламақты біліп басқа бірдеңе болса да, әке әрқашанда сабырлы болу керек. Ол білімді болу керек. Ол тәрбиелі, өнегелі болу керек. Қазір білім беру мекемелерінде әкелер кеңесі жұмыс істейді. Мектеп бағдарламасы бойынша тәрбие ісі үш бағытта жүргізіледі. Кеңес аясында отбасылық құндылықтарды сақтау, әкелердің бала тәрбиесіндегі жауапкершілігін арттыруға басымдық берілген. Үйдегі жанұядағы әкенің рөлі ерекше. Баланы тәрбиелеуде, оны еңбекке баулуда, еңбектің артында адамның адалдығы жатыр да, адал еңбекпен ақша табу. Қазір көптеген қоғамда болып жатқан алаяқтар, пирамидалар сол жеңіл ақша табудың жолында жүрген, ол еңбекқорлықтың еңбекке көзқарасының дұрыс еместігінен пайда болған нәрсе. Оның артында жатқан үйде әкелік тәрбие. Өзінің жаңағы дұрыс жүруі, ішімдік ішпеуі, жаңағы темекі шекпеуі, үлкендермен дұрыс сыйласуы, қызбен, әйелмен қарым қатынасы, өзінің қарындасымен қарым қатынасы, әке шешесінің сыйлауы, соның барлығын бала әкесіне қарап өседі. Ол сөзбен ғана емес, ол сол іспен көрсетсе, соның барлығының артында жатқан үлкен тәрбиелік ұғым бар. Ер адам отбасының үлгісі, сүйкімді перзент пен сүйікті жардың арқа сүйері. Шаңырақтың шаттығында еселейтін әке. Демек, әр әке ұрпақ алдындағы міндетін терең сезінуі тиіс. Ә
Ал біз қызықты ақпараттардан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Студиямызға келген тағы бір меймандарымыз бар. Таныстыра кетсем. Бүгін студияда Рымкеш Сламбекова, педагогикалық еңбек ардагері, Ақсу қаласының құрметті азаматы бүгін студиямызда қонақта және Рина Худас, Абырай Алтынсарин атындағы жалпы орта білім беру мектебінің ұстазы, география пәнінің ұстазы, 2023 жылдың үздік педагогы, иә? Жыл мұғалімі. Жалпылап айтсақ та болады. Қайырлы таң. Қалай келдіңіздер, қалай жеттіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, көңіл күйіміз де жақсы, жақсы жеттік. Ауа райының қандай қолайсыздығына қарамастан көңіл күйіміз ғой, жақсы жеттік. Тамаша. Ең бірінші, Рымкеш әжеміз, өзіңізден бастасақ. Педагогика саласында шамамен 40-тан аса жылдар бойы еңбек атқарған екенсіз. Осы жылдар арасында осы Ақсу қаласындағы білім беру мекемелерінің, қазақ мектептерінің ашылуына үлкен үлес қосқан болатынсыз. Жалпы білім беру саласы жағынан Ақсу қаласы туралы ақпар беріп өтсеңіз. Бұл біздің Ақсу қаласы негізі тарихы мол. Кішкентай қала демесек те өндірісті қала. Сондықтан бұл қаламыз біз өзімізге өте сондай жылы, өте өзімізге сондай ыстық қала. Тарихы мол және. Қаламыздағы ферроқорытпа заводы мен Ақсу ГРЭС-і бүкіл әлемге әйгілі. Сондықтан біздер енді ұстаздар ғалымы, қандай ғылым ұстаздар қауымы, қандай қиын жағдай болсын, тәуелсіздік жылдардың алғашқы қиын жағдайының болсын, біз өте қиыншылық көргеміз жоқ. Өйткені жаңа өндіріс орындары біздің ұстаздарымызды еңбекпен бәрімен уақытында қамтамасыз етіп отырды. Және қаламыздың басшыларының өзі осы өз жұмысына әрі берік, әрі қамқоршы болғанына мен өте қуаныштымын. Олай дейтінім, мен міне осы Ақсу қаласының бірінші мектебін бітіргенмін. Содан институтқа түскеннен кейін қайтадан өзімнің туған мектебіме оралдым қызметке. Міне сол бір мектептің ішінде 45 жыл қызмет істеу мен үшін өте тарихқа бай адаммын деуіме болады. Тамаша. Сондықтан жаңағы осы Ақсу қаласындағы білім саласы деп атсыз ғой. Ол кездерде 90-шы жылдары бар жоқ 14% қазақ халқы болған жерде қазақ мектептерінің ашылуы өте қиын жағдай болды. Бірақ сонда дағы тәуелсіздік жылдарында тарихта 38-ші жыл ашылған нөмір бірінші мектеп аралас мектеп. Тарихта болмаған негізі. Аралас мектепті 95-ші жылы Дербес қазақ мектебі қып алып шықтық. Бұл жалғыз менің емес ұжымның, қала басшыларының үлкен қамқорлығымен, үлкен еңбегімен, қажырлы еңбегімен келген бірінші мектеп. Сондықтан бұл Дербес қазақ мектебін алу статусы 95-ші жылдан басталса, міне оған да міне әжептәуір жыл болып қалды. Жалғыз мектептің осындай дәрежеге бүгінгі жетуі биылғы жылы өте қуанышты болды. Сол бірінші мектебімізге Дербес ашылған мектепке Ыбырай Алтынсарин атын берді. Міне керемет емес пе? Үздік ұстазымыз да. Міне үздік бірінші, сол бірінші мектепте үйреніп қалдық қой енді. Қазіргі кезде енді Ыбырай Алтынсарин атындағы мектептің ұстазы. Біз әрқашанда Ыбырай Алтынсарин кел балалар оқылық деп ұранын мәңгіде естен шығармаймыз ғой. Міне бүгінгі сол мектептен шығып отырған осындай жыл мұғалімінен мен өте қуаныштымын. Одан енді 95-ші жылдан кейін әлгі үлкен эксперимент алаңына шығып сол мектептен гимназия мектебін алып шықтық. Қазақ тіліндегі, мемлекеттік тілде үлкен эксперименттер онда жасалынды. Жаңағы оқушыларды бірінші класстан бастап домбырақ отырғыздық. Бірінші класстан бастап жаңа Динара Зимбаева бишілер тобы көрсеттік қой. Сол біздің жас мұғаліміз міне сол бірінші класстан бастап оқушыларды биге баулып, бүгін сол ансамбль қазір халықтық ансамбль дәрежесіне жетті. Бұл еңбек емес пе осы уақыттың ішінде. Содан енді гимназия тек қана осы Павлодар облысында, Ақсу қаласында да дарынды балаларға арналған бір керемет мектеп болу керек деген оймен коллективімізбен дарынды балаларға арналған мамандандырылған гимназия мектебін облыс көлемінде 13-ші жылы біз бекідік. Сондықтан бір мектептен үш мектептің шаңырағы көтерілді. Сол үш мектептің шаңырағында да мен басшылық еттім. Сондықтан мен өзімді бақыттымын деп санаймын. Өзіммен жұмыс деген қызметтес болған әріптестеріме ризашылығымды білдіремін.
Өйткені ол мұғалімдердің көбі қазір кейбіреулер ардагерлер. Сондықтан біздің бүгінгі телестудияға шыққан қаншама оқушылар осы қазақ тілінде, мемлекеттік тілде оқып, өздерінің тек қана білімімен емес, өнерлерін де танытып жүрген жастарға керемет те ризашылығымды білдіремін. Өйткені ол кездерде біздерде тіпті бір костюм не бір домбыра табу алудың өзі проблема болатын да. Ал қазір қараңыздаршы, қаншама біздің Ақсудан қаншама осындай өнер коллективтер шығып отыр. Иә, әлбетте дұрыс айтасыз. Мінекей таңнан бастап эфирімізде күміс күмей әншілеріміз әндерін айтып жатыр, домбыраның қоңыр үнін де ұсынып жатырмыз. Соның барлығы бүгінгі эфиріміздің де сәнін келтіріп жатыр. Ал дәл қазір көрермендердің назарына шағын ғана үзіліске кезек берсек, қымбатты көрермен, арна қосулы болсын. Келеме? Қалжыңдайтын нәрсе емес қой бұл. Ажырасам. Дәрігер мырза, садақан кетейін, бізге жақсы жаңалық айтшы. Дайындала беріңіз, ханым. Эмине ханым. Фариде ханым, олар не дейді? Фариде ханым. Отырыңыз. Мен үйіме қайтып оралдым. Күйеуің үйіңе оралды, Месуде. Құттықтайым, Месуде, құттықтайым. Кемалың сені кешірді. Эмине, Гохан қайда? Олым қайда? Олым дейсің бе? Су айт. Қазір ол жайлы айтпай қоя тұр. Гохан қайда? Саған не керек өзі? Жоқ. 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 Жаса. Өтінем, мені тастама. Сен маған уәде бергенсің. Яғымбатты көрермен жалғастыра отырайық. Дәл қазір маған қарама қарсы бағытта осы Ақсу қаласының педагогика саласының үздіктері, осы педагогика саласының ардагері келіп отыр. Енді осы 2023 жылдың үздік мұғалімі атағына ие болып жатқан Лина Худас, география пәнінің ұстазы, мұғалімі Лина ханым. Жалпы осы ұстазға үздік мұғалім атану үшін қандай қасиеттер қажет? Қайырлы күн көрермендер. Ең алдымен осындай конкурсқа қатысқан кезде мұғалім бойында болуы қасиеттер, ең алдымен адамгершілік қасиет болу керек. Оқушының жанын, жан дүниесін түсіне білу керек. Өз пәніне деген қызығушы, құрмет болу керек. Осындай жауапкершілігі мол, осындай қызмет болғандықтан жан жақты, жаңағы төзімді болу керек, шыдамды болу керек, бастаған істі соңына дейін жеткізе білу керек. Осындай қасиеттер бойында болған кезде жаңағыдай жетістікке жетуге болады деп ойлаймын. Тамаша. Неліктен ұстаздық саланы таңдадыңыз? Өзіндік себебі бар ма? Әрине, ең алдымен анам ұстаз. Қазіргі таңда Шарбақты ауданы Арбекен орта мектебінде директор қызметін атқарады. Сол анамның жолын қуып, мен де ұстаз болуды бала кезімде армандадым. Енді ауылда өскеннен кейін біз үшін ең бір асқақ жаңағы бір маман ие сол ұстаз болып көрінетін. Сондықтан бала кезімде армандап, кішкентай кезімде бауырларымды отырғызып қойып, сол бауырларымды сабақ үйрететінмін, бордалы тақтаға жазып, солай өсе келе осы арманыма қол жеткіздім. Яғни жоғары пай жинап, Павлодар мемлекеттік педагогика институтына түстім. Сонда қызыл дипломмен аяқтадым. Тамаша. Қазір өзіңіздің артыңыздан келіп жатқан балаларыңыз бар ма? Оларды да осындай мұғалімдік салада көргіңіз келе ме? Енді қазір таңда мысалы оқушыларым бар көптеген. Ылғи ұбт таңдаған кезде географияны таңдайды. Мысалы биылғы оқу жылының өзінде 12 оқушым бар, жаңа география таңдап отырған. Иә, 12 оқушым. Ал енді бұған дейін де көптеген алтын белгілер шықты. Мысалы Туранова Айдана мен оқушым алтын белгіні география таңдады, бірақ алтын белгі иегері атанды. Одан кейін қазір таңдап қыздар білім инновация лицейінде істейтін, тәрбиесі меңгеруші істейтін оқушым болған Алина деген. Ол да осы география пәнінің мұғалімі. Осындай оқушыларым көп. Тамаша. Жалғастыра отырайық. Үрімкеш әжеңіз, әжеміз өзіңізбен. Барлығымызға белгілі, қазір республикамызда деп айтуға болады, Нұр ана әлемі қоғамдық бірлестігі жұмыс жасауда. Ақсу қаласы бойынша өзіңіз де осы бірлестікте бар екенсіз, сол туралы айта кетсеңіз. Не, бұл Нұр ана қоғамдастық бірлестігі 92 жылы біздің Ақсуда құралған. 92 жылы. Сондықтан өзіндік тарихы бар.
92 жылы тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ғой бұл енді. Сондықтан Зарапамыздың бастауымен Павлодар облысында құрылса, одан кейін біздің Ақсу өңірінде де құрылды. Сол кездері енді қиын қыстау кез ғой. Ең бірінші алдымызға қойғаны тілді үйрету, қазақ өнеріне баулу, салт-дәстүрлерді үйрету алдымызға қойған мақсат болды. Сондықтан сол жылдары Ақ ниет ансамблі құрылды. Міне оған да 30 жылдай болып қалды. Жетекшісі Әсия Жұмабековна Есілбаева, өнер саласының үлкен маманы. Ол ансамбль бүгінгі таңда халықтық Ақ ниет вокалды ансамбль атағын алып отыр. Міне әлі сол кезден бастап құрылған ансамбль мүшелері әлі де қазір өздерінің жұмысын жалғастыруда. Арасындағы біраз бұл дүниеден өтіп кеткен үлкен апаларымыз да бар. Оның ортасында, ортамызда жүрген қазір Ләззат апамыз бар, 90-ға келген. Саржайлау әнін айтқан кезде кереметтей халық риза болатынды. Енді бүгін Ақ қосаға деген келіндер жаңағы клуб ашылды. Оның жетекшісі ол кезде Наурызбай қазір Жұматайына деген ұстаз болатынды. Негізі бұл жұмыс ұстаздар үшін өздерінің ұстаздық еңбегін арғай жалғастыру болып табылады ғой. Сондықтан бізге тәрбие жұмысын ұйымдастыру онша қиынға соқпайды. Өйткені неғұрлым жанымызда ата-аналар, аналар көп болатын болса, міне сол кезде ғана бұл жұмыстың мәнісі болады. Өйткені біздің Қасым Жомарт Кемелович жаңағы Тоқаевтың үлкен проектісі бар. Қазақстан халқы ассамблеясының кеңейтілген отырысында мәдениетті ана, мәдениетті ұлт атты жобаны бізге тапсырып еді. Міне сол жоба бойынша біздің жұмысымыз осы жөнінде ұйымдастырылады. Әсіресе ана бақыты, бала бақыты, жаңағы проекті жобада да айтылғандай, мысалы еліміздің тәрбиелі азаматын тәрбиелеген отбасы, немесе тұрғырлы отбасы, жаңағы өзіміздің балалық шақтың кереметтей, балалық шақтың ұйтқысы деген үлкен-үлкен жобаның тарамдары бар. Міне сол бойынша жұмыс ұйымдастырылады. Әсіресе мына Нұрана әлемінің кереметтей жұмысы қай уақытта көрінеді. Өйткені бала тәрбиесі мен ана, өйткені отбасы құндылықтарының ұйытқысы ғой. Сондықтан біз бүгінгі таңда аналарымыздың бақытты болып, өзінің отбасын бақытты етіп, балаларын бақытты етіп өсіргенін біз қалаймыз. Тегін айтпайды ғой, әкең болсын бағыт беріп басқарар, анаң болсын жан сырыңды ақтарар. Тірі жүрсе ата-анаң қасыңда, Алла қолдап басыңа келіп бақ қонар деген керемет ғұлама сөздер қарасақ, әр отбасының тұтастығын тілейміз. Бұл отбасының тұтастығы әрқашанда балаларды бақытқа жетелейді, білімді болуға жетелейді. Жалпы қазақстандық балаларды біз мына бағытта тәрбиелейміз ғой. Міндетті түрде ол патриот болу керек. Міндетті түрде ол еңбекшіл болу керек. Еңбек қана адамды еңбек қана оны жетістікке жеткізеді. Одан кейін міндетті түрде білімге құштар балаларды тәрбиелеу. Міне осы бағыттағы жұмыс Нұрана әлемінің жаңағы ауқымында жүріп жатады. Жалпы ата-ана ана отбасының құндылықтарының ұйытқысы десек, кішкентай үйдің болса татулықпен кеңейт дейді, терезесін берекемен теңестір деп айтады. Міне осының өзінде де үлкен философия жатыр. Есігін қонақ жайлықпен әсемде дейді. Міне аналарға болашақ, міне үй болатын қыз балаларға, қыздарға беретін тәрбиеміз осындай деген келеді. Сондықтан Нұрана әлемінің атқарар жұмысы кереметтей, жүгі де ауыр да, бірақ өте қызықты. Міне осы төңіректе біз жаңа аналар кеңесінің жұмысын дұрыс жолға қою алдыңға қойған мақсатымыз ғой. Әсіресе қазіргі таңда мына республикалық акция жүріп жатыр. Ол жаңағы 16 күн зорлық-зомбылықсыз 16 күн деген. Міне осы жөнінде барлық мектептерде, барлық мекемелерде аналар кеңесі кездесіп, бүгін кереметтей жақсы психологиялық тренингтер, полиция қызметкерлерімен кездесулер және психологтармен тренингтер өткізілуде. Жалпы алғанда үлкен ауқымды шаралар өткізіліп жатыр. Ауқымды шаралар өткізіледі. Қазір тек қана біз ән айтып би билеу емес, біздің қазіргі үлкен жұмысымыз ол қоғамдағы ұрпақ тәрбиелеу. Неғұрлым қоғам тәртіпті болса,
Onun ұрпақтарды тәрбиелі болады деген ойдамыз. Тамаша. Енді тәрбие тақтына ойыса кетсек осы орайда. Рина ханым, өзіңіз қалай ойлайсыз? Көбінесе айтып жатады тәрбиеге ұстаздың жұмысы болмау керек, үйде ата-анасы нағара қарайды, оның тәрбие жағы барлығы ата-анаға қатысты дейді. Негізінде солай ма? Әлде мектептен де тәрбие көзін алуға болады ма? Бала енді тәрбие үйден алады ғой, отбасында не көрсе ұшқаны соны іледі. Отбасының тәрбиемен қоса мектепте де тәрбие беру керек, біліммен бірге тәрбие қатар жүру керек. Айтады ғой, тәрбиесіз берілген білім жаңағы ұрпақ, тәрбиесіз берілген ұрпақ білім болмайды деп. Сол сияқты мектепте де біліммен қатар тәрбиені қатар алып жүру керек. Яғни пән мұғалім жаңа сабақ беріп жатқан кезде де тәрбиенің жаңағы тәрбие бағытында да жұмыс жасап отыру керек осы жерде. Тамаша. Рымкеш хан, әже, өзіңіз айтып берсеңіз, осы орайда сіздің ойыңыз қандай? Негізі, ең бірінші бала дүниеге келмей тұрып ананың құрсағында тәрбиеледі. Неге? Өйткені, егер ана бақытты болса, отбасы бірлікте болса, сонда ғана үйдегі бала дүниеге келген кезде де бақытты отбасы болады. Сондықтан міндеттер кейінгі кезде бір бәрі жұмыс басылықпен, бәрі мектепке аударғысы келеді. Бірақ мен ойлаймын, мектеппен бірге ата-ана түсіністікпен жұмыс істесе, сондаған ол бала жаңағы жақсы тәрбие алып шығады. Өйткені үш бұрыш деген беріктіктің белгісі ғой. Ата-ана, бала, мектеп. Сондықтан бір-бірінен бөлу мүмкін емес. Тек қана бірлікте ғана баламыз біздің жаңағы қоғамдағы ең тәрбиелі бала болады деген ойдамын. Тамаша. Енді бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Өздеріңізге алғыс білдіреміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп студияға келіп, керемет сұхбатпен бөлісіп жатырсыздар. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік. Ең біріншіден осы шәкірттеріңіз көбейе берсін. Алдағы жұмыстарыңыз өркендей берсін. Рымкеш әжеміз, өзіңіз таңғы бағдарлама көрермендеріне қысқа нұсқа тілек білдіре кетсеңіз. Мен бүгін осы теледидардың көрермендерінің тыңдап отыруына байланысты керемет деп бір жақсы тілегім ол әрбір отбасы бақытты болса екен деймін. Әрбір отбасына білім алуға мүмкіндік туса екен деймін. Оған біздің мемлекет тарапынан керемет деп жағдай жасалынып отыр. Соны дұрыс пайдаланып бүгінгі осындай информатикасы интернет байып сондай дамыған кезде біздің балаларымыз білімді болып керемет деп бір жақсы қоғамымыздың азаматтары болып өссе екен деймін. Тамаша. Рахмет үлкен сіздерге. Ал қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Таңнан бастап таңдағы ақпарат сыйлайтын жаңа күн. Күнде сіздерге таңғы сағат 9-дан бастап сіздерге керемет ақпараттар ұсынады. Сіздермен бірге болған мен Байтұрсын Жұмабай. Бағдарламадан кейін бірден Әулет Ара телехикаясын көруді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше. Ерекшесің ұқсамайсың сен басқаға Өзіңнен қуаталап биік шыңдарға Өмір жолын тапты талай жас бала Самға су қараңғы ұстай Биіктерге ұмтыла бер қанат алмай Жайнақ су жан Халқына бер